Астанадағы ұлттық музейде National Geographic журналының үздік 50 сурет атты фотокөрме ашылды. Айтулы шара Орталық Азия аймағында тұңғыш рет жарық көрген National Geographic Казахстан журналының тұсаукесері аясында өткізіліп отыр. Көрмеге 128 жылдық тарихы бар, белді басылымның әлемдік өзгерістерге әсер етіп, оқырманға ой салған ең үздік суреттер қойылған. Сәтті туындылар қатарында қалың елге танымал ауған қызының суреті қойылған. Сондай-ақ 10000 ваттық жарықпен 4022 метр тереңдікте МРЭ Кристоф түрген Титаниктың суреті де көпшілік назарына асылды. 38 тілде шығатын ғылыми танымдық журнал әлемнің 80-нен астам еліне тарайды. Қазақстанда жарты жылдан бері жұмыс істей бастаған басылым қазірдің өзінде 5 санын шығарып үлгерген. Әлемдік журналдың осы өңірде бірінші болып шығаруға Қазақстанның бастамашылық етуі де заңдылық деп ойлаймын. Өйткені біздің жаһан жұртшылығына ұсынуға лайықты құндылықтарымыз бен асыл жауһарларымыз өте мол. National Geographic-ті 1954 жылығы санында Файзла Жаналтай әженің суреті шығыпты. Жасы 80-нен асқан астаналық ана бүгінгі көрменің құрметті қонағы болды. Оған өзінің фотосы шыққан журналдың бір данасы естелікке тарту етілді. Оны қазақ қайтып қызып жатады, қайтып той қылады, қайтып соны алып жүрген америкалық келген. 54-ші жылы мен 16 жасында Үрімжіден шықтық, Құмылдан, атысы бар Қытайдар мен. Сонда мына Гималай тауында жүргенде 17-демін.